Бүгін бүкіл әлемді қоршаған ортаны қорғау күні. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев Твиттер парақшасына табиғатты қорғау мен биологиялық алуан түрлікті сақтау. Мемлекеттік маңызы зор мәселе деп экологияны қорғау күніне көпшіліктің назарын аудартты. Ол өз жазбасында Қазақстанда жан-жануарлардың, құстардың, балықтар мен өсімдіктердің ондаған түріне жойылып кетудің қаупі төніп тұрғанын атап өтті. Қазір елімізде қоршаған ортаны жанашырлары экобелсенділердің қатары көбейіп келеді. Олар тұмса табиғатты ұрпаққа таза қалпына қалдырайық деп дабыл қағуда. Теріскейлік Азат Жұмағұлдың волонтерлік жолға түскені бұл үшінші жол. Табиғат аясына шыққанда басқалардан қалған қоқысты жинауды әдетке айналдырған. Жерлестерінде қоршаған ортаны ластамауға шақырып жүреді. Увидел ролик про якутского парня. Теледидардан якут жігітінің өз отанында даладағы қоқысты жинап жүргенін көрдім. Содан кейін суық өлкедегі якуттар сондай бастаманы көтеріп жатса, біз неге істемеске деп осы қадамға бардым. Бұрын жұмыстан бос кезде айналыссам, қазір зауыттан кетіп осы жұмысқа түбегейлі кірістім. Қоқсың дейтін зауытпен келісімге отырып, арнайы контейнерлер орнаттық. Ал қостанайлық Максим Фролов осыдан 10 жыл бұрын Германиядан келген қонақтарды Тобыл өзенін алып барады. Сол жерде жағалауда шашылып жатқан қоқыстарды көріп, шетелдіктердің алдында жерге кіре жаздадым дейді ол. Осыдан соң өз тәрізді белсенділер жинап, сенбіліктер ұйымдастыра бастаған. Во-первых, конечно же, есть проблема в недостаточной экологической культуре. Бірінші кезекте әрине тұрғындардың экологиялық мәдениеті төмендігі ған жылтады. Жұртшылық жауапкершілікті сезінбейді. Тазалықпен айналысатын кәсіпорындарға да қолдау көрсетіп, қалдықты жинау, қайта өңдеуді пайдалы кәсіпке айналдыру қажет. Экология күні қарсаңында Павлодар облысындағы атақты Маралды көлінің инфрақұрылымын дамытуға аймақ бюджеттен 30 миллион теңге қаражат бөлінді. Одан бөлек жол салу жұмыстары басталды. Бүгін Шарбақты ауданының табиғат жанаршылары, еріктілер, мектеп оқушылары келіп жағажайды тазалады. Ол сәйкте көмегімізді беріп, жақын ауылдан келіп тұрмыз, Хмельницкий сақозынан. Бәрлігі бұрынғыдай жақсы болсын, тазарсын, бар күшімізді саламыз, болсамыз. Маралды көлі қасиетті көл. Экология министрлігінің мәліметі бойынша елімізде 3,5 мыңнан астам қоқыс полигоны бар. Олардың тек 600 шақтысы ғана стандарттарға сай. Жалпы Қазақстанда 120 миллион тоннаға жуық өндірістік және тұрмыстық қалдықтар сақтаулы. Сондықтан қоршаған ортаны қорғауға үлес қосып жүрген табиғат жанашырларының еңбегі өлшеусіз. Сағынтай Сәбитұлы, Ерлан Қали, Қазақстан ұлттық арнасы.